Армысыз құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Ақбота Биахмет. Білім беру мекемелерінде 12 жастан асқан оқушыларға ата-анасының жазбаша рұқсатнамаларымен Pfizer вакцинасын салу басталды. Бүгін қаламыздағы 49-шы жалпы орта білім беретін мектепте 6 оқушы екпе алды. Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. 12 жастан 17 жасқа дейінгі жасөспірімдерді вакцинациялау білім беру ұйымдарының егу кабинеттерінде ата-аналарының немесе заңды өкілдерінің рұқсатымен ғана жүргізіледі. Вакцинаның дозасы 0,3 миллилитрді құрайды. Екпе салмас бұрын дәрігерлер баланың денсаулығын тексереді. Егер де қандай да бір тұмау симптомдары байқалса, вакцинациялау шегеріледі. Сондай-ақ вакцина құрамындағы элементтерге гиперсезімталдық аллергиялық реакциясы болса, екпе салынбайды. Вакцинация барлық санитарлық нормаларға сай салынып басталды. Алдын ала жиналған ата-аналардың келісімімен балалардың денсаулық жағдайын бақылау арқылы оларға вакцинация алуға рұқсат беріледі. Егер баланың денсаулық жағдайы толық барлық нормаларға сай болса, баланың денсаулық жағдайы вакцинацияны көтеруге дайын болса, сол уақытта балаға рұқсат беріледі вакцина алуға, және де егу бөлмесінде балаға ата-анасының көзінше, егер қалауы болса, болмаса, баланың өзін жеке кіргізіп вакцинацияны салады. Қазіргі таңда вакцина алғаннан кейін балаларда ешқандай нежелательный реакциялар жоқ, жағдайлары жақсы. Және де вакцина алғаннан кейін 3 күн ішінде мектептегі медсестралармен, және де поликлиниканың медсестралармен обзвон арқылы ата-анасына звондап, баланың халін сұрап, жағдайын бақылап отырамыз, және де оны баланың электронды паспортына жазылып отырады күнделікті. Коронавирусқа қарсы екпе салынғаннан кейін оқушы міндетті түрде күту бөлмесіне өтіп, 30 минут аралығында медбике бақылауында болады. Вакцинация аралығы 21-28 күнді құрайды, яғни осы аралықтан кейін екпенің екінші кезеңі салынатын болады. Кезекті вакцинациялауда да ата-ананың жазбаша рұқсаты талап етіледі. Шығыс Қазақстан облысының Семей қаласының тұрғынымын. Көп бала анамын, 6 балам бар. Қазір бізде осы заманда вакцинация үлкен адамдардың болды. Өзім бүкіл отбасымен вакцинация алдық үлкен адамдар. Ол ішінде менің ұлым 21 жаста и өзім. Қазір вакцинация балалардікі бастаған. Енді мен өзім міндетпен, өзім қалауыммен баланы вакцинацияға өзім осында рұқсат беріп жатырмын. Вакцинаға Pfizer. Енді менің балам осы 49-шы мектепте оқиды. 8-ші сыныпта. Кетен өзім просто денсаулық үшін ойлап отырмын. Бұлай емес, енді жай ғана вакцина болу керек, қою керек дегендей, ондай емес. Именно сол денсаулық байланысты үшін, сол мен баланың вакцинасын қоюға Pfizer рұқсат беріп жатыр. Мен вакцина алдым. Вакцинаны ата-анамның және менің рұқсатыммен алды. Қазіргі жағдайым жақсы. Айта кетейік, Pfizer вакцинасы балалармен қатар жүктіліктің 16-37 аптасындағы әйелдерге де салынады. Аталмыш вакцина барлық санитарлық нормаларға сай егіледі. Айым Даниярқызы, Дәулет Айтқазинов, Нұрлан Смайылов, ТВК 6 телеарнасы. Ауа райының өзгеруіне байланысты Семейде қалың қар жауып, жер жаңа бейнеге еніп жатыр. Осы орайда күн райының қолайсыздығына қарамастан, кеше қала әкімі Бақытжан Баяхметов Гагарин көшесі мен Дулатов Елемесов көшелеріндегі коммуналдық қызметкерлердің жұмысын жеке бақылап қайтты. Әкім жолдарда қалың көктайғақтың пайда болмауын алдын алу үшін барлық қар тазалаушыларының уақытында жұмыс атқаруын бақылау мақсатында қала көшелеріне шықты. Қыс мезгілінде орын алуы мүмкін апаттық жағдайларды болдырмас үшін тазалау жұмыстары күндіз ғана емес, түнгі уақытта да жалғасатын болады. 2021 жылдың 18 қарашасында қала көшелеріндегі қар тазалау жұмыстарына 44 бірлік қар тазалау техникасымен қатар қолмен тазалау жұмыстарына 60 жол қызметкері жұмылдырылды. Мына жөндеу жұмыстарын қадағалап отырмыз. Сол кезде сіздердің сол жерде қатысқандардың өзі сол мердігер компанияларға бір не болды. Жаңағы алдыңғы атқаратын жұмыстарына бір сында болды. Бір жағынан істеп жатқан жұмыстарын жіберіп жатқан кемшіліктерін жинауға мүмкіншілік те берді.
осы яқты енді ендігі мердігер компаниялар мына Зеленстройда осы жерде тазалау жұмыстарымен таңертеңнен аралап шықты. Сол кезде жазың кезінде кемшіліктер болса көрсетіп жатты. Арғара қандай жұмыстар атқару керек болатын болса соларды жағы талқылап бірге сол кемшіліктерін жоюға жұмыстар бастады, жасады. Енді қазір қыстың мезгілінде тура сондай жұмыстар осы ең үлкен осы үйдегі қазір жолды қалыптастыруға айналысатын болса сіздер болғандықтан сондықтан осы жұмысты дұрыстап істейміз. Біздің тұрғындарымызға осы мүмкіншілік жасайды. Қалада кеше қар аралас жауын жауып, жердің бетін жұқа мұз жапқан болатын. Бұл өз кезегінде көліктердің жүруіне кедергі келтірді. Соған байланысты, коммуналдық қызметкерлер бірден жедел түрде жұмысқа кірісті. Зеленстрой мердігер компаниясы алдағы уақытта жол мәселесіне байланысты қиындықтар туындамайтынын уәде етті. Осы бүгінгі күн шығып көріп отқанымызда сол жаңа маңыздылығын айтып отыр. Ол ең бірінші қазіргі мына су қарды жинап алды. Енді мен ойлаймын жол тазалайтын көліктер қазір жеткілікті. Жергілікті атқарушы орган тарапынан осы қысты күтіп, қыста жолды күтіп ұстауға қаражатта жеткілікті. Егер де осыны сапалы түрде күнделікті қадағалаумен атқаратын болса, ешқандай жаңағы мәселелер жоқ. Ең бастысы атқаратын жұмыстың сапасы. Айта кетейік. Шаһар басшысы Бақытжан Баяхметов бұл қар баласында атқарылып жатқан жұмыстардың сапалы болуына басты назар аударылуын талап етті. Гүлімше Кедәулет Айтқазиев, Нұрлан Смайылов, ТВ телеарнасы. Кеше Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Ақсақалдар кеңесі мен аналар мектебінің негізін салып, жас ұрпаққа саналы тәрбие, ақыл кеңес беруші ардагерлеріміз бен студенттер арасында қаламыздағы оқу орындарының бірінде кездесу өтті. Ардагерлер кеңесі ұлдарымызды арлы болуға, аналар мектебі қыздарымызды қылықты болуға баулиды. Кездесу жайында толығырақ тілшіміз баяндайды. Аталмыш кездесу ата мен әже мектебі ұлттық тәрбие көзі тақырыбы ұрпақтар сабақтастығы жобасы аясында жүзеге асты. Жастарға берері мол қарияларымызбен кездесуге 100-ге жуық студент қатысты. Қарияларымыздың әр қайсысы бұрындары ұзақ жылдар бойы түрлі салада қызмет атқарған. Ардагерлер жастарға ұлттық тәрбие, рухани құндылықтар туралы айтып, тәжірибелерімен бөлісті. Ардагерлер кеңесінің төрағасы Амантай Доғалақов білімнің қара шаңырағына айналған Мұхтар Омархан Ханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледждің студенттерімен кездесуге келгеніне қатты қуанышты екенін, бұл оқу орнының тәлім алушылары білімге құштар әрі тәрбиелі екендіктерін алға тартты. Біз мұны жерде келіп отырмыз, 10 шақты адам мына қаланың ардагерлер кеңесінің мына президиум мүшелері осында еңбегі көп сіңген, осы біздің Қазақ елінде мына ұлы далада іздері қалған атақты адамдар, қыздар мен ұлдары бұрынғы, қазір енді әжелер болып қойған ғой, аталар. Ал енді біздің келіп отырғанымыз, біздің жоспар бойынша осы колледждің оқушылармен кездесу, мына кісілерді түсіндіру, бұл кісілер өздерінің ақылдарын айтып, өмірлер қалай өткен, бұлардың өмір жолы деген өте күрделі, және де үлкен еңбекқорлықтың арқасында жүрген адамдар, соны айтуға келдік. Сондықтан осы колледждің әкімшілігіне көп рахмет. Біз жақсы көргеннен кейін, өз жерін тәртібі жақсы болғаннан кейін, балалармен сөйлесуге қабілеттері бар балалардың, жан жақты өскен мәдениетті адамдар болғаннан кейін, сондай адамдармен кездескенде мына кісілердің айтқандарын, істеген істерін бәрін ойдан сақтап, осылардың тәрбие алама деп келіп отырмыз. Оныңызда патриоттық рухта тәрбие, мына 30 жылдық негеменді келіп жатыр, соны айтайық деп енді соған бола келіп отырғанымыз. Кездесуге қатысқан студенттер өз кезегінде көкейлерінде жүрген барлық сауалдарына жауап алып, іс-шарадан жақсы әсер алып шықты. Ақбота Биахмет, Дәулет Айтқазинов, Нұрлан Смайылов, ТВК Алта телеарнасы. Қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті нығайту азаматтарға ыңғайлы болу мақсатында Семей қаласында модульдік полиция пункттері ашылды. Салтанатты ашылу рәсіміне Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов пен полиция басқармасының бастығы Сағат Мәдиев қатысты.
Учаскелік полиция бөлімшелері бейне бақылау жүйесімен жедел басқару орталығы қажетті компьютерлік техникалармен жабдықталды. Мұнда барлық байланыс процесі тұрақты бақылауда болады. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа жол берілмейді. Бұндай пункттер Қарағайлы шағын ауданында, Әуезов даңғылдарында және де орталық алаңда орналасқан. Учаскелік пункттер полиция қызметінің жаңа үлгісі бойынша жұмыс істейді. Соның арқасында қылмыс саны 10% азаятын болады. 2021 жылы екі модульдік пост ашылу керек еді. Оның ашылды, оған қосымша біз өзіміз күтпей, тағда бесеуін аштық. Қазіргі уақытта Семеймен Өскемен қаласында 7 модульдік пост бар. Ал участковылық пункт полиция бойынша осы айтқан екі ара жылдардың арасында 80 участковый пункт қойылу керек. Қазіргі уақытта осы Семей қаласы мен Өскемен қаласында бір-бір участковый пункттан берілді. Әкімшіліктен үшінші өзін қарастырып жатыр. Одан басқа өзіміз қарастырып 20 автокөлік Нива марқылы оны өзіміздің ішкі автопарктен қарастырып, 20 жаңа айтылған неваларды мына участковыларға елді мекен жерде істеп атқан соның бәрін таратып бердік. Ашылу салтанатында Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің қорына аталған пунктке ішкі істер органдарына беру туралы анықтаманы табыс етті. На сертификат Акиму города Семей на участковый пункт полиции номер 19 Карагайлы выдан управление полиции города Семей департамент полиции Восточно-Казахстанской области. Принимаем на баланс управления города Семей участковый пункт номер 19 департамента полиции Восточно-Казахстанской области. И я хочу большое спасибо сказать Акиму Восточно-Казахстанской области Данилу Кинштаевичу за оказанную помощь. Спасибо. Поличеден, жаңа халықтың сұранысын қамтамасыз ету болып табылады. Және де ашық жаңағы, және де жарайлы түрде жұмыс атқару. Полиция қызметкерлерінің мәртебесін көтеру. Сонымен қатар мына халықтың үнін жаңағы құлақ қағысқа қамтамасыз ететін жаңағы мемлекет қағидасына байланысты, осы қағидаға байланысты нәтижелі реформалардың қазір кезде жүріп жатқанын көріп отырмыз. Айта кету керек, бұл модульдік пост қызметкерлері бір мезгілде азаматтар көп жиналатын орында тұрақты қызмет атқаратын патрульдік және посттық қызмет түрлерінің бірі. Алина Сенова, Сұңқар Толымхан, ТВ Калды телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмәм, амандықта жүздескенше.